Құрметті көрермен, армысыз эфирде базалық құндылықтар айдары. Бүгінгі тақырыпты салық кодексіндегі өзгерістерге арнаймыз. Бұл мәселені студияда қонақта Алматы қаласы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің басқарма басшысы Ерғанат Нұрбаев пен шағын бизнес өкілі кәсіпкер Ерғазы Оразқұлпен талқылайтын боламыз. Қош келдіңіздер. Қоғамда салықшылар мен кеденшілерге айтылатын сын пікір қашан да таусылмайды. Соңғы кезде кедендік органдар жемқорлық сипаттағы дау-дамайдан арылмаса, салық органдарының жұмысына көңілі толмайтындар да жетерлік. Жуырда ғана үкіметтің салық және кеден комитеттерін Қаржы министрлігінің мемлекеттік кіріс комитетіне біріктіруі бұл салада тәртіп орнату мақсатында жүзеге асырылса керек. Енді Ерғанат мырза, жаңа мекемеден қандай нәтиже күтуге болады? Рахмет. Енді өздеріңіз білесіздер, ол салық органын ғана емес, кеден ғана емес, барлық үкіметтің структурасына қатысты болды. Үкіметтің жұмысын тиімді етуде, олардың жұмысын арттыруда көп функциялар мысалы қайталанады. Бір мекемеде мысалы бір құжаттар керек болса, келесі мекемеде соны сұрап отырады. Мемлекеттік қызмет көрсетуде, құжаттарды рәсімдеуде. Сол бойынша мына біздің салада салық органдары, кеден органдары, олардың функциялары бірігіп, қазір осы кіріс комитет құрылды. Енді жұмыста негізінде өте қатты өзгерістер болмайды, өйткені сол біздің бюджеттің кіріс жағын қамтамасыз ету ең басты мақсатымыз. Салық кедендік түсімдердің көлемін нақты ұлғайтып түсіріп, сол бойынша жұмыс жасау. Одан кейінгі кезде мына қаржы полициясының экономикалық қауіпсіздікті сақтау, ол бойынша жұмыс жүргізу, сол функциясы да бізге беріліп, қазір бұрын мысалы бір-бірімізге алыстан хат жазысып, сұрау салып жүрсік, қазір ол қызметкерлердің бәрі бір департаментке. Иә, Ерғанат мырза, осы жерде сөзіңізді бөлейін. Мен бұған дейін бір сын пікірлер естіп қалғанмын. Жалпы кеден мен салық бір-біріне база, ортақ база болмағандықтан флешка арқылы ақпарат алмасады деген. Бұл мәселе жолға қойылды ма? Енді осы біріктірудің ең басты мақсаты солда. Қазір электрондық қызмет көрсету, мына мемлекеттік қызмет көрсетудің ішінде электронды қызмет көрсету. Мысалы, осыдан 10 шақты жыл бұрын мына кәсіпкерлер қағаз жүзінде тапсыратын болса есептемелерін. Мысалы, бүгінгі күнде біздің 32 қызметтің 85% электронды түрде. Ол дегеніміз не? Мысалы, бұл кісілер үйлерінен шықпай интернет арқылы есептемелерін тапсырады. Бізден жаңа қарыз бар ма жоқ па анықтаманы интернет арқылы көреді. Өздерінің есеп шоттарын, төлеген ақшалар түсті ма, түспеді ма, қандай салық есептелді деген мағлұматтардың бәрін жаңа интернет арқылы алады. Енді мына кедендік рәсімдеу жағынан сондай да электронды түрде қызмет қазір біздің орталық аппаратпен сол жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сонда кедендік рәсімдеу бойынша импорт, экспорт сол жағынан қызметтің бәрі сол мына қазір кабинет налогоплательщика дейді ғой, салық төлеушінің кабинеті арқылы көрсетілетін қызметтің бәрі жаңағы ақпараттық жүйе. Сол жерден сол жаңағы әкелген товар немесе шығарған товарлар бойынша декларацияларын электронды түрде рәсімделеді. Одан кейінгі кезде мына жинайтын құжаттары едәуір қысқартылады. Сол кеден жағынан сол жұмысты қазір жолға қою. Одан кейін бұрын мысалы салық төлеушінің бетшоты жаңағы кеден түсімдері бойынша, салық түсімдері бойынша екі жерде бөлек болса, қазір біріктіріледі. Төлеу бюджет кодтары біріктіріліп, олар қысқартылып жатыр. Қазір үш есе олар қысқартылып жатыр. Бұрын қаншама 5-6 код болса, мынау кеден жағы, мынау салық жағы қазір бір код болады. Бір есеп шот болады, бір ақпараттық жүйе болады. Солардың бәрінде қазір соны ыңғайлы ету үшін салық төлеушілерге, біздің бизнес өкілдеріне қалай да болмасын ыңғай болу үшін сондай жұмыстар жүргізілуде. Осы жерде көпшілік кәсіпкерлерді қызықтырып жүрген үлкен бір мәселе бар. Мысалға, алдағы жылы кәсіпкерлікке салық рақымшылығын жасайды деп жатыр. Бұл қалай жүзеге асады? Шын мәнінде кейбіреулерді салықтан босата ма, әлде айыппұлдарды өсемақыны шығынға жазып жібере ма?
Bu жерде максат көздөлүп отурган максат мына салык төлөөчүлөргө биздин шагын орта бизнеске жеңилдик ретинде алардын бир төлөй алмай жүргөн карыздары болсо сону рахымчылык жасау. Бу жерде заң боюнча энди жаңа айтып кетти 28-карашада мына бизде жылда салык кодексинде кандай өзгөрүштөр керек? Кандай жаңагы заңды калай экономиканын дамуына байланыштуу өкмөт жасап аткан неше түрлүү багдарламалар бар бизнести дамытуу жолунда. Солордун баарын жүзөгө ашыруу үчүн жылда бир рет салык кодексине өзгөрүштөр енгизет. Сол өзгөрүштөр 28-карашада болду. Осы салыктык рахымчылык боюнча сол жерде эки статья киргизди. Onun birü жаңагы айыппул боюнча болса, экинчиси өсүмпул. Энди шагын жана орта бизнестин ул жерде жаңагы тартип боюнча осы 2014 жылдын басында эсептелген айыппулдары салынган болса, немесе жаңа өсөм акы, үстөм өтөм акылары кошумча эсептелген болуп Бирок сону бир жагдай келмей осы жылдын 1-казанына дейин төлөй алмай жүргөн болса, сол суммалар жаңа рахымчылык менен алынып тасталынат. Ия, бул ретте уактында төлөп отурган адал салык төлөөчүлөр тарапынан бир кандай да бир өкпө, ренж пайда болмой ма? Ергазы мырза, сиздин оюңузча, сиз кандай адал салык төлөөчүсүз ба, алде арасында төлөмөй коётун адетиңиз бар ма? Жок, эгенде Шагын кәсіпкер болғаннан кейін уақытысында ол салықты төлеп тұрған ешқандай несі жоқ. Бәрі жақсы төлеп отырса ешқандай несі жоқ. Ал сізде бұндай айыппұлыңыз жоқ па еді бұған дейін жиналып қалған? Жоқ, менде айыппұл жоқ. Мен уақытысында төлеп жүрген. Ал сізде бір ішіңізде бір өкпе жоқ па? Мен осы уақытысында төлеп отырмын, ақшам бекер төлеппін. Мына салық рақымшылығы бар екен. Осы мен қаншама айыппұлым жабылып кететін еді деген сияқты. Жоқ, ондай ешкімге өкпекшілік жоқ. Өйткені мынау елбасымыз рахмет монитор беріп кәсіпкерлер қолдап неғып жатқанға рахмет бұл сіздің ойыңызша салық рақымшылығының пайдасы зор дейсіз ғой кәсіпкерлерге өте көп пайдасы зор рақымшылық көп бұл өзінің шағын және орта бизнес енді ашып жатқан адамдар бар осы бір жыл екі жыл олардың пайда әлі көре қойған жоқ бірақ оларға бұл үлкен жеңілдік та ерғанат солай ғой ерғанат кішкене болса да көмек болады қосымша айта кетейін енді бұл жерде жаңағы қызғанып қарап деген сияқты ғой сіздің айтып отырғаныңыз біреу мен уақытысында төлеймін да мына кісілер уақытысында төлемей оған айыппұл салған екен енді қазір мемлекет рақымшылық жасап оны төлеткізбей кешірім жасайды екен сонда мен сол кешірімге түспедім мына кісілер түсті деген сияқты ол енді менің ойымша мына дұрыс ойлайтын адам өзінің кәсібін дамытам деген адам мемлекетке қоғамға өзінің белсенділігін көрсетем деген кәсіпкер олай ойламайды өйткені ол айыппұл бір айыппұл салайық деп немесе ол салдырайық дегеннен болатын дүние емес қой ол заңды кейбіреу жаңадан бастап жатады кәсіпкерлігін бір жерін біледі бір жерін білмей қалады жаңағы бухгалтерлер алып есепшіге сеніп қалған жағдайлар болады енді сол жағынан ол жаңағы кәсіпкерлікке көмек ал енді заңнаманы бұзбай айыппұл болмау үшін өсімпұл болмау үшін ол біздің салықты төлеу ол конституциямызбен ата заңымызбен көрсетілген міндет сондықтан бұл жерде қызғаныш сезіммен қарап әркім өзінің кәсіпкерлігін дамыту соған өзін өзі жетілдіру керек қалай жұмыс істесем ол дұрыс болады қалай ұйымдастырсам менің тауарым жақсы сатылып бізге табыс көбірек түседі ол салық ол заңда көрсетілгеннен кейін ол төленетін жағдай түсінікті алдағы жылы енді мораторий кәсіпкерлікті тексеруге бағытталған мораторийдің уақыты бітеді жаңа жылдан бастап қайтадан тексеру басталатын сыңайлы бұл мораторий шындығында кәсіпкерлер үшін өте бір тиімді жағдай болды деуге болады енді
Алдағы жылдан бастап мораторий алынып тасталса, енді не болады? Бұрынғыша тексеру төпей ме, әлде басқаша ойлап таптыңыздар ма бір дұрыс? Сұрағыңызға рахмет. Енді біз жаңағы жұмыстың тиімділігін айтып отырмыз ғой. Мына қайта құрылған департаменттер, үкіметтің жаңағы структуралық бөліктері осының бәрі осы жұмыстарды ыңғайына келтіру мәселесі бойынша жасалып отыр. Енді мысалы мораторий мен тексеруді айтатын болсақ, енді заңға қазір өзгерістер кіргізіліп жатыр. Сол бойынша мына жоспарлы тексеру деген болмайды. Бізде мына қазір жүйе енгізіп жатырмыз. Ол бұрында болған, қазір оны ары қарата пысықтап мына салықты дұрыс төлеп жүргендер менен салықты әтей төлемейтін арасын ашып, ең бастапқы кезде оған хабарлама беріп деген сияқты. Бұл қазіргі болып жатқан өзгерістер сол салықтық болсын, басқа да тексеру болсын, бақылау органдарын соны азайту. Ол сондай мақсатта бар. Енді қазір мораторий жарияланғанда, мораторий не үшін жарияланды? Ол бизнесті алаңдатпайық деген мәселе. Бизнес алаңдамай, ол мораторий жарияланған мораторий кезінде заң бұзушылықты көбейту емес, мораторийдің кезінде кәсіпкер өзінің білімін арттырып, өзінің кәсібін арттырып, соған жұмыс істеп, оны басқа органдар көңілін аударып, басқа жаққа алаңдатпай. Ал енді мораторий біткеннен кейін де біз қазір бас салып тексеру деген мүлде ондай жоқ, ондай болмайды. Қазіргі мына жаңа жүйе бойынша тек жаңа заңнаманы өрескел бұзып, неше рет хабарлап ескертуден кейін де салықтық міндеттемелерін орындамай жүргендерге сондай риск тәуекел бойынша, жаңа біздің жүйеміздің аты да солай, салық тәуелділігін қарайтын жүйе. Сол жерде неше түрлі жаңағы критериялары бар, өздерінің шарттары бар. Мәселен, мынандай табыста қаншама салықтық жаңағы коэффициент, налоговый нагрузки деп айтамыз, салықтық жаңағы белсенділігі салық төлеудегі. Сол бойынша, әр сала бойынша ол бөлігі есептеледі, мысалы құрылыс саласы болсын, тауар сату, өңдеу, өндіріс, халыққа қызмет көрсету жағы. Сондықтан қазір жаңа жылдан бастап бас салып тексеру деген ондай болмайды. Түсінікті. Ал енді сіз кәсіпкер ретінде, сізге осы мораторийдің қандай да бір пайдасы тиді ма? Енді рахмет сұрағыңыз. Мораторий кәсіпкерлерге пайдасы тиді. Ешқандай алаңдамай, еркін айтып отыр ғой, алаңдамай жұмыстарын істеді. Мынау мораторий алғаннан кейін уақытта да ол ешқандай, ойлаймыз, ешқандай қорқынышты емес деп ойлаймыз. Өйткені әр күн өз салығын төлеп отырса кәсіпкер, оған ешқандай қорқынышта ештеңе де болмайды. Солай деп ойлаймын енді. Дұрыс айтасыз.